Жеңше, не істеп отырсыз далада? Құдай, мынау кешегі үйде емес пе, үйді? Аха. Ремонтын қандай қылып жасасам екен деп соны көріп отырмын. Ой, не қыласыз айдаладан іздеп? Жаныңыз іздеп отқан жоқ па? Дизайнер. Мен идеяммен істесеңіздерші, менің идеям деген күшті болады. Сен не істедің идеяңмен? Не бар ма бір нелерің жасаған? Кеше ауылда үйді көрген жоқсыз ба не сіз? Жоқ. А? Көрген жоқсыз ба не сонда? Аха. Ой, мен идеямен салынған ғой, қарасаңызшы. Міне қарасаңызшы. Міне көрдіңіз ба? Осы үйдің бар ғой, сыртының түсі ұнамайды маған ше. Осы неғып сары қылған? Ой, жеңше, ол мен идеям емес. А? Ол ана құда баланың идеясы. Сары күшті, сары трендте деді. А. Оған менің идеям қатысы жоқ. Неғып ана лестница, ана есіктің алдында лестница дұрыс істемегенсіңдер ғой? Ол да менікі емес, жеңше. Жоқ, тоқташы. Не идея сонда мына жерде сенікі? Вот мен идеямды қолданбай тұрған жоқ па? Давайте сіздің үйіңізде мен идеяммен саламыз. Айт дегеніңді айтып берем.